Саламатсыздар ма? Қазір мен сіздерге Платонус жүйесінде егер мұғалімнің сабағы бірінші семестрде болып, ол пән екінші семестрде жалғасатын болса, онда ол пәннің оқу жұмыс бағдарламасын, яғни РУП-ты қалай қосу керектігін көрсететін боламын. Енді Платонус жүйесіне ең біріншіден кірместен бұрын, егер сіздер Платонустың басты бетінде қазақ тілін таңдасаңыздар, онда сіздерде Платонус жүйесі толығымен қазақ тілінде болады. Орыс тілін таңдасаңыздар, толығымен орыс тілінде болады. Сол үшін өздеріңізге ыңғайлы тілді таңдап, Платонус жүйесіне кіреміз. Енді қараңыздар, басты бетте сіздерде осы жерде инструкциялар болады. РУП, журнал, инструкция деп. Осы жерге инструкциялардың барлығын салып қоятын боламын. Сол инструкцияға қарап, ұмытып қалсаңыздар, жұмыс жасасаңыздар болады. Енді Нөкербек Айгүл деген мұғалімнің журналын ашамыз. Журналымен қоса оқу жұмыс бағдарламасын ашамыз. Міне сол жағында ЖОЖ. Енді осы кісінің бірінші семестрдегі жеке сабақтарын көрейік. Бірінші семестрді қоямыз. Міне фильтрді қойдық, жеке сабақ. Бірінші семестрде мына пәннен бастайық. Фортепианода ойнау дағдыларын көрсету. Так, енді оқу жұмыс бағдарламасынан осы топты табайық. Оқу ХДЕ 101 фортепианода ойнау дағдыларын көрсету. Қарап тұрсаңыздар, семестр деген бағаны бар. Семестр деген жерде барлығы бірінші курстар болып тұр. Қазір мен қосқаннан кейін бірдің қасынан 2 деген пайда болады. Яғни бір РУП-тың ішіне, бір оқу жұмыс бағдарламасының ішіне бірінші, екінші семестрді бірақ қосып жұмыс жасаймыз. Енді бұны ашамыз, фортепианода ойнау дағдыларын көрсетуді. Ары қарай бірінші бетін тексереміз. Модулі таңдалған, пәннің атауы таңдалған, разделдары көрсетілген, тақырыптары көрсетілген. Енді қарап тұрсаңыздар, бірінші семестрдің сағат саны 36. Бірінші семестр міне көрсетіліп тұр. Курс 1, семестр 1 деп тұр. Енді басты бетке негізгі ақпарат деген жеріне көшемізде, осы жерде мына пән деген полясы бар. Осы жерге біз мына пустой жерді бассақ, тура осы пәннің екінші семестрі көрсетіледі. Міне, фортепианода ойнау дағдыларын көрсету. Енді қарап тұрсаңыздар, ЖС деп тұр. Бұл жеке сабақ дегенді білдіреді. Естеріңізге сала кетейін. Осыны таңдаймыз. Автомат міне семестр 1-2 деген пайда болды. Мынаны қазір өшіріп тастайтын болсам, екінші семестрді 1 деген кетіп қалды, көрдіңіздер ме? Сол үшін осыны қосамыз, бір рет сақтаймыз, қайтадан оқу жұмыс бағдарламасына артқа қарай кетеміз. Енді қараңыздар, семестр деген жерде бәрінде 1 деп тұр. Мына пәнде бірінші және екінші семестр деп тұр. Өйткені бұл пәнге мен бірінші және екінші семестрді қостым. Енді тура осылай тағы бір топты көрсетейін. Мысалға мына академиялық ән салу қазақша 101 топ. Жалпы фортепиано деген бірінші семестр деп тұр, көрдіңіздер ме? Осы РУП-ты ашамыз. Осы РУП-ты ашқаннан кейін мына кісі модулін көрсетпепті, қараңыздар. Жалпы фортепиано КМ02 деп тұр. Модулін сонда КМ02 деген модуль таңдау керек. Мына модуль деген бағанды басамыз. КМ02 міне музыкалық шығармаларды тұтас талдау таңдалды. Ал егер мына жерде басқа модульді таңдап кетсеңіздер, мына пәні жоғалып кетеді. Өйткені ол модуль емес екенін система түсінеді. Сол үшін өзінің модулін таңдамасаңыздар, мына пәні көрсетілмейді. Бұл пәннің модулі міне пәннің алдында тұрады, КМ02 деп тұрады. Осыны таңдау керек. КМ02 таңдадық. Енді сақтаймыз. Так, модулін сақтап реттеп қойдық. Енді мына пән деген жерге барып, екінші семестрді таңдаймыз. Жалпы фортепиано, семестр 2 деп тұр, көрдіңіздер ме? Осыны таңдаймыз, сақтаймыз. Автомат түрден артқа қарай қайтамыз. Қараңыздар, семестр 1-2, мына пәнде де 1-2. Тура осылай келесі топтарыңызды қосасыздар. Енді бұлардың ішінде сіздерге ары қарай қалай жұмыс жасау керек? Фортепианода ойнау дағдыларын көрсетейін. Ашамыз, міне бірінші семестрдің пәні, міне екінші семестрдің пәні тұр. Енді бұның тақырыптарды енгізу үшін бізге бірінші тарауларын салу керек. Раздел тарауларын саламыз. Қараңыздар, мына екі тарау бірінші семестрге кірген.
Сол себепті осы екі тарауға бекітілген пән тақырыптардың барлығы автоматты түрде бірінші семестрға кетеді. Өйткені оның тараулары бірінші семестрге таңдалып тұр. Енді мен сіздерге қазір осы екінші семестрдің тарауын қосам. Оң жағынан қосу батырмасын басамыз. Мына жерге раздел, мысалға тарау дей салайық, иә? Тарау 3. Мына дисциплина деп тұрған жерге екінші семестрдің пәнін таңдайсыздар. Міне, екінші семестр деп тұр. Сақтау. Көрдіңіздер ме? Екінші семестрға түсті. Екінші семестр автоматты түрде ашылды. Тағы да ары қарай тағы да қосып жіберейік. Тарау 3 дейміз. 4 дейміз. Екінші семестр таңдаймыз, сақтаймыз. Кетті міне. Енді қараңыздар, осы тарауларға біз тақырыптарды бекітсек, мына екінші семестрдің тарауларына, онда сіздердің тақырыптарыңыз толыққанды екінші семестрге тіркелетін болады. Тақырыптарға барамыз. Енді аламыз да, мына қосу батырмасын басамыз. Раздел деген жерге мына тарау 3 деген екінші семестрдің разделі бар ғой, соны таңдаймыз. Тақырыпқа, мысалы, тақырып 4 дейсілақ, или тақырып 3 дейік. Жеке дара сабақ, практикалық сағат саны, мысалға 10 сағат. Болды, сақтаймыз. Кетті. Көрдіңіздер ма? Мына тақырып тарау екінші семестрге бекітілгендіктен, осы үшінші тарауға бекітілген тақырыптар автоматты түрде екінші семестрға тіркеледі. Екінші семестрға тіркеліп кетеді. Көрдіңіздер ма? Енді қараңыздар. Екінші семестрға тіркеліп кетеді. Бұл жерде қарап тұрсаңыздар, мына төмен жағында екінші семестрге бекітілген сағат саны тұрады. 18 сағат дейді. Егер осы сағатты сіздер қате беріп қойсаңыздар, маған жазыңыздар. Мен сіздерге осы екінші семестрдің сағаттарын өзгертіп беремін. Тағы да бір тарауды қосып жіберейік тақырыпта. Тарау 4-ші тарауды таңдайық. Тақырып 4 дейміз. Сағат саны мысалға 10 қостық, енді 8 сағатты көрсетейік. Так, сақтау. Төмен жаққа түсеміз. Міне, екінші семестрдің толық сағаты кіргізілді. Болды. Осыдан кейін сіздердің журналда екінші семестрға көрсеткен сағаттарыңыз барлығы толыққанды шығады. Бар болғаны осы.